Assalamu alaikum, kurmetti körermendir. Biz Taşkent kalasında sayahattap jürmiz. Hazır Taşkent kalasındagı Северный вокзалга келдик. Taşkent kalasında iki vokzal var. Южный және Северный. Бул Северный вокзалында Россияга, Казакстанга, басқа республикаларга поездар жүрөдү. Ал Южный вокзалда Өзбекстан Республикасынын облустарына және Нүкүс қаласына жүрөдү. Мынау сол Северный вокзалдын қасындағы авто бекет. Автобустар осы жерге келеді. Ал мына жағында Северный вокзалдың ғимараттары бар. Қазір біз сол Северный вокзал жаққа барамыз. Сол жерде айналасын түсіреміз. Касса бар бұл жерде, билет алатын сол касса. Кассаны да түсіріп өтеміз. Және айналасындағы ғимараттарды. Бұл Северный вокзал 1899 жылы 1 май күні тапсырылған екен. Осы вокзал қазір мына жерде көше бар. Сол көшені оңға қарап бұрылсақ, сол Северный вокзалға қарап барамыз. Мынау сол Северный вокзалдың жақын жердегі сол автотұрақтары. Ал мынау сол Северный вокзалдың ғимараты болса керек. Енді вокзал болғаннан кейін сол айналасында сол ғимараттары, кассалары, вокзалдың өзі болады. Сол үшін сол ғимараты болса керек деп ойлаймын. Ал мынау сол Северный вокзалдың алдындағы үйлер мінекей. Осындай үйлер бар. Ал мынау сол Северный вокзал. Қазір айналасын түсіреміз. Және мына алдыңғы жағындағы алдыңғы жағындағы сол ғимараттарды да түсіріп өтеміз. Енді ол 1899 жылы салынғаны менен ол жаңағы кішкентай вокзал болған болса керек. Кейін және кеңейтіп қосып сол жерлерді салған болуы мүмкін. Енді ең басты сол жаңағы вокзалдың негізгі салынып бастаған уақыты, тапсырылған уақыты сол 1899 жылы екен. Сол вокзал мына жерден кіреді адамдар. Вокзалдың өзі, мынау айналасы және бір айта кететін нәрсе, бұл жерде осы Ташкент вокзалының темір жол вокзалының сол мынау асып көрсетіп өтемін. Мына жерге түссеңіздер, міне мына жерге түссеңіздер метро бар.
сол метро ға түссеңіздер де сол қаланың сол барлық жеріне метролар бар. Осы Ташкент метросынан түссеңіздер сол өздеріңізді қалеген жерлеріңізге сол метро арқылы да қаланың орталықтарына, шеттеріне барса қазір болады. Неге дегенде сол жаңадан метролар қосылды. Ташкент қаласының шет жағына да метролар салынып, қазір осы метро арқылы да көптеген жолаушылар өзінің баратын жерлеріне сол метро арқылы да барады. Ал мынау осы жердегі метро сол Ташкент қаласындағы теміржол вокзалына жақын және міне осы жерден түсіп барсаңыздар да болады. Мына жерде мына жағын түсіріп өтейін. Қараңыздар міне, ауа райы бүгін күн бір шығып бір бұлттасып тұрыпты. Кеше қар жауған еді, қарлардың өзі бір күнде күн жылы болғанда еріп кетті. Сол гүлдер февраль айында гүлдер сол күзге егілген болса осы міне таң қалса да болады. Февраль айында гүл өсіп тұрғанына қараңыздар. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар.